Осымен 12 жылға созылған шаңғы фестивалі әдеттегде саябақ ішінде ұйымдастырылды. -22, -23 градус аязды табиғат сыйы деп түсінген ширек қимылды спортшы қауымды аймақ басшысы құттықтады. Спорт мерамызмен құттықтаймын. Бәріңізге тілейтін денсаулық, мол бақыт, шыдамдылық. Мерамыз құтты болсын. Өткен жылдарды алып салыстырғанда аудан бойынша шаңғы фестиваліне қатысушылар қатары артып келе жатқаны айтылады. Осылайша ауыл тұрғындарының елбасы Нұрсұлтан Назарбаев көздеген саясатта салауаттылықты қолдаулары жақсы ұйымдастырылған. Өте көп адамдар қатысады. Әкімдерден бастап, басшылардан бастап, осы жылды жыл және жарыста жастар, оқушылар осылай келіп қатысады. Ең мықтылары Абласын фестивалға барады, я Таран ауданы атынан. Бірінші болып трассадағы жарысты бастаған 11 жасқа дейінгі бүлдіршіндер сөйтіп жас шамаларына қарай топ-тобымен кете берді. Елена Саинга 10 жасар мектеп оқушысы. Өз тетелестерінен оза шауып, бірінші келген ол осы спорт түрін ұнататынын айтады. Шаңғы жолының ұзақтығы барлығына бірдей 1500 метр қашықтық. Әрине, ол аралықты уақытына қарай оза жүгіріп өткендер бар. Мәселен, әкім қарасы бар жетекшілер жүгірген топта жүлделі үшінші орында иеленген мектеп директоры болды. Жас тамаша ұйымдастырылған. Өзім негізі осы районға бірінші рет келуім, 3-4 ай болған, бірінші рет қатысып тұрмын. Жемісі бар, үшінші орын алдық. Өте қуаныштан осы Тарануаның әкімат аппаратына бәріне рахмет айтамын. Осындай жарыстарды ұйымдастырғаны жылдан жылға қатысушылар көбейе береді деп ойлаймын. Бәріне сәттілік, жақсылық тілеймін. Ауданның 13 ауылынан 200-ден астам адам шаңғы гидаяқтарына. Ал енді қолдаушылар қарасы одан да көп болды. Жас шамасына сәйкес әр топ жүгіріп өткен сайын жеңімпаздар грамота, медальдармен марапатталды. Енді осының арасынан 25 мықтысы наурыздың 1 мен 3 аралығында өтетін облыс фестивалінде төбе көрсетпек.